баршаңызға сәлем оқушылар сендермен бірге нұрдәулет ағайларың бүгін біз жалпы ұлттқ бірңғай тестілеуге келген осындай бір есепті бірге талдайтын боламыз ал ендеше кеттік суретте куб кескінделген д с бір мен еф түзулерінің өзара орналасуын анықтап арасындағы бұрышты табыңыз дейді жақсы енді қараңдар давайте осы жерден біз д бір с бірді или давайте д с ны бірге тең деп аламыз иә бір сантиметрге тең д одан кейін с с бір де бірге тең иә потому что куб қой енді арасында 90 градус бар да арасында 90 градус бар енді бұл жердегі мендегі д с бір деп отырған пифагор теоремасы арқылы түбір асты екіге тең болады иә гипотенуза ғой хорошо енді бұл түбір асты екіге тең деп алайық жақсы <coughs> енді қараңдар бізде е e жалпы е e ф ә, түзуіне параллель түзу ол бізде неге тең б с бірге тең да давайте б с бір түзуі б с бір түзу ой такс хоп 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 мінекей б с бір түзуі да б с бір түзуі тоже неге тең түбірасты асты екіге тең екен иә yeah. енді бұл жерде д бұл yeah. да түбір екіге тең болады потому что а д бірге тең а б бірге тең түбір асты екіге тең ғой пифагор теоремасы арқылы иә так енді қараңдар бізде не болып тұр бізде жалпы тең қабырғалы үшбұрыш пайда болды да мынадай тең қабырғалы үшбұрыш пайда болды потому что түбірасты екіге тең оның қабырғаларының барлығы тең болғандықтан тең қабырғалы мынау д с бір и б -бі". енді қараңдар бұл жердегі д с бір мен б с бірдің арасындағы бұрыш қаншаға тең сонда алпыс градусқа тең екен ғой ендеше қараңдар ендеше д с бір мен е фтің арасындағы бұрышта алпыс градус деген сөз екеуінің арасындағы бұрыш алпыс градус болады иә мінекей бізде екі вариант бар либо е либо б деген қиылысады дейді или айқас дейді енді қараңдар бұл жерде бізде е ф деген түзу мен д с бір олар бізде өзара айқас болады неге потому что қараңдар біз қазір мына ефті былай түзуін әрмен қарай жалғастырсақ болады да әрмен қарай созсақ болады бірақ та мына жазықтықты бар ғой мынау д с орналасқан жазықтық ше так давайте мынау өшіріп тастай салайын д орналасқан жазықтық бар енді біз жазықтықты былайынан ұзартсақ болады негізі осылайынан ұзартсақ болады нереально қылып иә сол жазықтықтың негізі бір ғана нүктеде қиып өтеді да бір ғана нүктеде қиып өтеді болды яғни мына ә, д бір әрмен қарай соза берсек болады бірақ ол екеуі қиылыспайды айқас болады иә сәйкесінше айқас дегеніміз не ол ә, бір жазықтықта мысалы бір түзу жатыр да дс дс бір деген түзу жатыр и екінші бір түзу бар еф деген ана жазықтық қиып жатыр бірақ дс бір түзумен қиылыспайтын түзу ғой көрдіңдер ма екеуі бір біріне қиылыспайды еще параллель емес сондай түзулерді айқас түзулер деп атайды екенбіз вот сонда бізде д с бір мен е ф бір біріне айқас болады және де градус жасайды екен яғни арасындағы бұрыш алпыс градус деген сөз